Білегіне емес, біліміне сенген алты оқушы бүгін қазынаға толы студияда. Бұлай айтуымның себебі, адам баласының ортақ қазынасы ол білім. Бұны бізге кейінгі ұрпаққа Жүсіп баласағұн айтып кеткен. Айта кетейік. Күш білімде, білім кітапта. Жалпы өз оқушылар қазіргі таңда кітап оқисыңдар ма? Ал сіз ше? Оқиым. Ассалаумағалейкум, Жетісу арнасының көрермендері. Эфирде Зерде интеллектуалды ток-шоуы. Жобаның басты мақсаты – облысымыздағы дарынды балалардың болашаққа деген жолын ашу. Яғни, бірінші орын алған оқушыға 2 миллион тенге, екінші орын – 1 миллион. Ал үшінші орын алған оқушыға 500 мың тенге сыйлық бар. Демеуші – Алматы облысының әкімі. Құрметті оқушылар, жалпы жүлдеге қол жеткізсеңіздер, сіздер миллионер атанасыздар. Жоғары оқу орнына түсіп, диплом алып, мықты маман иесі болсаңыздар, миллиардер атанасыздар. Сол күнге жеткізсін сіздерді. Қош келдіңіздер. Ал болашақ миллиардерімен таныстыра кетейін. Олай болса, Жеңіс бүлдіршін Көксу ауданы Қадырғали Жалайри атындағы орта мектеп гимназиясынан келіп отыр. Бәрекелді. Дүйсенбай Аяулым Көксу ауданы Алдабергенов атындағы орта мектеп. Байжуманов Амир Ескелді ауданы Шохан Уәлиханов атындағы орта мектеп гимназиясы. Наурызхан Ағерке Ескелді ауданы Шохан Уәлиханов атындағы орта мектеп гимназиясы. Берлинбаева Меруерт Қаратал ауданы Бекен Римова атындағы орта мектеп гимназиясы. Және Мұхаметбай Нартай Талдықорған қаласы нөмірі 20-шы мектеп. Дайындық қалай оқушылар? Бәрекелді. Сәттілік болсын сіздерге. Ал енді алтынмен бердің қайсысы бұйырады екен, мына қарағаптың ішіндегі тастар арқылы білейік. Кеттік, өзіңізден бастайық. Номері 5-ші. Номері 2-ші. Номері 6-ші. Номері 4-ші. Номері 1-ші. Номері 3-ші. Бірінші кезең – бәйге. Бәйгенің ережесі – 1 минут уақыт беріледі. Менің қолымда 15 сұрақ бар. Бұл жерде енді жылдамдыққа да байланысты десек те болады. Дегенмен дайындық шешеді ғой барлығын. Олай болса, бірінші мінберде Меруерт. Дайынсыз ба? Дайын болсаңыз бастайық, сізге сәттілік болсын. Қазақ тілінде қанша сөз табы бар? 9. Дұрыс. Махамбет ақын жыр арнаған жыл құсы. Келесі. Ежелгі көне түрік жазуы. Келесі. Қарама-қарсы қабырғалары параллел болатын төрт бұрыш. Келесі. Ең кіші орбиталық қашықтыққа ие ғаламшар. Келесі. Қатты денелердің түрлерін атаңыз. Келесі. Көңіл күй гармоны не деп аталады? Келесі. Орбитаның күннен ең алыс нүктесі. Келесі. Төбесі көкке жету тұрақты тіркесінің мағынасы. Мақтану. Туану. Сүйінбайдың шәкірті әрі ізін жалғастырушы ақын. Келесі. Алтын орданың негізін қалаушы. Білге. Батый. Математикада екі қатынастың теңдігі деп не деп аталады? Келесі. Атмосфераның төменгі қабаты? Келесі. Қандай заттар полимерлер деп аталады? Келесі. Қайталанып келетін заттар. Бір минут уақыт, Меруерт. 14 сұрақ қойып үлгердік, біреуіне дұрыс жауап бердіңіз. Сайысты жалғастырамыз. Кезек Аяулым өзіңізде. Дайымыз ба? Ал бастайық. 100 шайысты тіркесінің мәні қандай? Келесі. Әдебиетіміздің ғылыми негізін терминдерін қалыптастырған ғалым? Байтұрсын. Дұрыс. 15-ші ғасырда Әбілқайыр хандығы орналасқан аймақ? Шығыс-Ешқұрты. Дұрыс. 4 бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы? 360. Дұрыс. Жердің құрылысын айқындайтын басты қабаттардың саны? 5-еу. 3-еу. Металдар қандай негізгі топтарға бөлінеді? 3 топқа. Түсті және қара металдар. Дәнекер ұлпасына жататын сарғыш түсті мөлдір сұйықтық? Цитоплазма. Лимфа. Бірліктердің халықаралық жүйесіндегі қысымның бірлігі? Паскаль. Дұрыс. Баяндауыш сөйлемге ұйытқы болып, бастауыш қатыспайтын сөйлем? Жалам. Жақсы сөйлем. Әбу-ұл-Хасым Фердосидің 35 жыл бойы жазған дастаны? Шахнаме. Дұрыс. 92 ру тайпадан құралған хандық? Әбілқайыр. Дұрыс. Градустың 60-тан бір бөлігі не деп аталады? Бөлік. Минут. Жер қабығының ең жоғарғы құнарлы қабаты? Топырақ.
Дұрыс. Бір минут уақыт аялым. 13 сұрақ қойып үлгердік. Жетеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Тамаша. Сайысты жалғастырамыз. Кезек Нартай сізде. Дайымыз ба? Дайым. Сәттілік болсын. Жай бөлшек пен ондық бөлшек қандай сан есімдерге жатады? Жай сан есімдер. Бөлшектік сан есімдер. Балқадиша әнінің авторы. Жай омсын. Ақан сері. Қожа Ахмет Ясауи кесенесі орналасқан қала? Түркістан. Дұрыс. Жазықтықтағы қиылыспайтын түзулер? Сыбайлас. Параллель. Жердің ауа қабығы қалай аталады? Трафосфера. Атмосфера. Атмосфера. Пенопласт пластмассалардың қай тобына жатады? Келесі. Амеба қандай жолмен көбейеді? Бөліну. Қаншаға бөліну? Екке бөліну. Дұрыс. Қуаттың өлшем бірлігі? Паскаль. Ватт. Жетеу сөзі қандай сан есім? Жинақтау. Дұрыс. Ахмет Байтұрсынұлы ер сайын жинағын кімге арнаған? Келесі. Қазақ сөзінің пайда болған уақыты? 13-ші ғасыр. Көне түрік дәуірі. Қиылыспайтын әрі бір жазықтықта жатпайтын түзулер? Параллель. Айқас түзулер. Жердің нақты үлгісіне? Глобус. Дұрыс. Термиялық өңдеудің негізгі түрлерін? Артерия тамырының ерекшелігі? Келесі. Қысымы жоғары екен. Бір минут уақыт Нартай. 15 сұрақтың барлығын қойып үлгердік. Бесеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Жалғастырайық. Төртінші мінберде Ақерке орналасты. Дайымыз ба? Иә. Бәрекелді. Алтыншы сөзі қандай сан есім? Реттік. Дұрыс. Абай нені сөздің патшасына теңеп, сөз сарасы ретінде бағалайды? Келесі. Қазақ жүздерінің құрылу себебін жазған ғалым? Ғалым? Келесі. Көп бұрыш қабырғаларының қосындысы? 360. Периметр. Мазмұнына қарай карталар неше топқа бөлінеді? 3. 2. Фосфордың зиянды әсері қалай байқалады? Жасыл. Суық сынғыштықты жоғалтады. Адам генетикасын зерттейтін әдіс? Келесі. Джоулмен өлшенбейтін физикалық шама? Ват. Қысым. Есім сөздердің орнына жүретін сөз табы? Келесі. Сара Тастанбек қызының дүниеге келген жері? Келесі. Тәуке хан өз билігін күшейту мақсатында кімдерге арқа сүйеді? Сұлтандарға. Көп бұрыштың іргелес емес қабырғаларын қосатын кесінді? Келесі. Жердің ең ортасында не орналасқан? Ядро. Дұрыс айтасыз, ядро. Ақерке, бір минут уақыт. 13 сұрақ қойып үлгердік. Үшеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Тамаша. Бесінші мінберде бүлдіршін. Дайымыз ба? Бастайық. Сөйлемдегі ойға сөйлеушінің көзқарасын білдіретін сөз? Төл сөз. Қыстырма. Жүсіпбек Аймауытов қай жылдары өмір сүрді? Келесі. Атилла операсын жазған итальян композиторы? Келесі. Барлық санға қалтықсыз бөлінетін сан? Нөл. Дұрыс. Қазақстанның су энергетикалық ресурсқа бай өзені? Каспий. Ертіс. Суда тіршілік ететін ағзаларды зерттейтін биология саласы? Гидрология. Гидробиология. Гидро. Өнеркәсіпте оттекті қай заттан алады? Келесі. Тізбектегі тоқ күшін өлшейтін құрал? Ампер. Дұрыс. Баяндаушты айқындайтын тұрлаусыз мүше? Пысықтауыш. Дұрыс. Қорғансыздың күні әңгімесінің авторы кім? Келесі. Ғұндардың негізгі баспанасы? Киіз үй. Дұрыс. Квадрат функцияның графигі? Парабола. Дұрыс. Атмосфераның төменгі қабатындағы су буының қоюлануы? Келесі. Бунақ денелілер қай дәуірде кеңінен тарады? Келесі. Темір атомының ядросындағы протондар саны? 12. 24. 26. Бүлдіршін, бір минут уақыт. 15 сұрақтың барлығы қойылды. Алтауына дұрыс жауап бердіңіз. Тамаша. Ал енді екінші кезең демес бұрын, алтыншы мінберде орналасқан Амир, сізге кезек келді. Дайымыз ба? Иә. Ал сәттілік. Іс оқиғаның есім білдіретін атау тұлғалы сөйлем мүшесі? Келесі. Ақиқат пен аңыз романының авторы кім? Келесі. Шу өзенінің бойында дүниеге келген ғұламаны атаңыз? Баласығын. Дұрыс. Теңдеуді шешу дегеніміз не? Иксті табу. Түбірлерін табу. Ауаның құрамында басты орын алатын газдар? Көміртек пен оттек. Оттегі, дұрыс. Тірі организмдер жер бетінің қандай қабығы? Биосфера. Дұрыс. Атомдар біріккенде не түзіледі? Молекула. Дұрыс. Дененің серпінділік күшін анықтайтын заң? Серпінділік заң. Гук заңы. Табыс септік тұлғасындағы толықтауыш? Кім дүниені? Тура толықтауыш. Міржақып Дулатов қай жылы дүниеге келген? Келесі. Алтын орданың негізін қалаған хан? Жүшілік. Батый хан. Дұрыс. Пирамиданың бүйір жақ биіктігі? 120 градус. Апофема. Жердің ауа қабаты қалай аталады? Атмосфера. Дұрыс. Бірде атомдар біріккенде қандай заттар түзіледі? Келесі.
жай заттар. Жай заттар. Бір минут уақыт, 14 сұрақ қойып үлгердік, 5-еуіне дұрыс жауап бердіңіз. Бәрекелді оқушылар, әніміні дегенше, 6 минуттың ішінде бірінші кезең аяқталды. Бірінші кезеңнің нәтижесі. Екінші кезеңге келдік. Аламан. Сіздерге баршаларыңызға, яғни 6 оқушыға қойылатын 30 сұрақ бар. Бұл жерде ереже, алдымызда тұрған тетікті басып барып жауап береміз. Дұрыс болмаған жағдайда мен қарсыластар деп айтам, сол кезде қарсыластарға бір мүмкіндік беріледі. Түсінікті ғой. Ал сәттілік болсын, бастайық. Ойды әсерлі жеткізу үшін жауабы өзінен өзі айқын нәрсені сұрақ түрінде айту. Ойды әсерлі жеткізу үшін жауабы өзінен өзі айқын нәрсені сұрақ түрінде айту. Аяулым? Айқындауыш. Айқындауыш? Жоқ, қарсыласта. Бүлдіршін? Одағай сөз. Риторикалық сұрақ. Жеті жарғы заңдар жинағын жасауға қатысқан ұлы жүз бие? Амир? Төлеби. Төлеби, бәрекелді. Енді жауапты қабылдасақ болады. Жалғастырамыз. Призманың бір жағында жатпайтын, екі төбесін қосатын кесінді. Нартай? Диагональ. Дұрыс айтасыз, диагональ. Жер сілкінулерінің нәтижесінде мұхиттардың бетінде пайда болатын толқындар. Нартай? Цунами. Цунами, дұрыс. Техникада каустикалық сода деп аталатын химиялық қосылыс қалай аталады? Каустикалық сода деп атайды екен. Бүлдіршін? Асода. Дұрыс қабылдасақ болады, бәрекелді. Хромосома қандай қызмет атқарады? Бүлдіршін? Тұқымға ауыз. Дұрыс, дұрыс айтасыз. Атомдық нөмірі бірдей, массалық саны әртүрлі болатын элемент атомда. Бүлдіршін? Изотоптар. Дұрыс. Ауыл аймақ, ертелгіш. Бүлдіршін? Қос сөз. Қос сөз? Қосарлама қос сөз. Дұрыс қабылдаймыз. Фердоусидің мың жылдық мерейтойы қарсаңында Тұрмағанбет Ізтілеуұлы қайта жырлаған шығарма. Қандай шығарма болды? Мың жылдық мерейтойы қарсаңында. Білеміз бе? Дұрыс жауабын айтсақ, Рүстем Дастан екен. Жалғастырайық. Қола дәуірі қоныстарының көбінесе орналасқан жері. Аяулым. Өзен және көлдерде. Дұрыс, қабылдаймыз. Яғни өзен және көлдердің жағасында. Конустың төбесін табан шеңберімен қосатын кесінділер қалай аталады? Аяулым. Меридиан. Қарсыластар. Нартай. Бүйір қабырғалар. Конустың жасушалары. Яғни жасаушылары. Жасаушылары. Республика аумағының мұхит деңгейінен ең төмен орналасқан аймағын атап. Амир? 32 Қарақия ойысы. Қайтала жіберсеңіз? Қарақия ойысы. Қарсыластар. Бүлдіршін. Байкал. Каспий маңы ойпаты. Цельсий шкаласы бойынша 0 градусқа тең температура. Нартай? 273. Кельвин. Қарсыластар. Ағерке? Минус 273. Мұздың еруі немесе қатуы екен. Тірі табиғатты жүйелеуде аса зор еңбек сіңірген ғалым. Яйолым? Карл Линне. Дұрыс, бәрекелді. Жер бетіне жақын тұрған денеге әсер ететін ауырлық күшінің сандық шамасы қалай аталады? Аяулым? Ньютон. Қарсыластар? Жер бетіне жақын тұрған денеге әсер ететін ауырлық күшінің сандық шамасы қалай аталады? Нартай? Нүкіледен тартылса. Салмақ. Салмақ. Қазақ сөздерінде жіңішке дыбысты сөзде ғана келетін дауыссыздар. Қазақ сөздерінде жіңішке дыбысты сөзде ғана келетін дауыссыздар. Бүлдіршін? Зі. Қарсыласта. Ағерке? Қар.
да? Қы? Иә. Кі және ғы дыбыстары екен. Қорқыт ата кітабының 12 жырдан тұратын қол жазбасы сақталған қаланы атаңыз. Нартай? Ташкент. Қалай? Қызылорда. Қарсыластар? Өлдіршін? Отырар. Дрезден қаласы. Ерте темір дәуірі заманында сақтардан соң жетсу жерін қай тайпа? Я, Меруерт? Үйсінмек. Дұрыс, үйсінмекен деген. 100 килограммға тең салмақ өлшемі? Аяулым? Баттан. Қарсыластар? Бүлдіршін? Бірцентнер. Центнер. Әлемдегі ең бейік Анхель сарқырамасы қай тропикалық орманның саябағында орналасқан? Аяулым? Оңтүстік Америкада. Оңтүстік Америка? Иә. Нақтырақ? Бізге саябағын ата деп тұр ғой. Білеміз бе? Оңтүстік Америкада. Қарсыластар. Амир? Бразилия. Венесуэланың тропикалық ормандарында Канайма ұлттық саябағында орналасқан екен. Химиялық элементтің құрылымы мен сапасы әртүрлі екіне одан да көп жайзат түрінде болуы. Амир? Молекула. Зат. Қарсыластар? Аяулым? Изотоп. Аллотропиялық түрі екен. Тірі организмде тіршілік ететін жер бетінің геологиялық қабығы. Амир? Биосфера. Дұрыс айтасыз, қабылдаймыз. Қозғалыстың шапшандығымен бағытын сипаттайтын. Бүлдіршін? Жылдамдық. Дұрыс. Сын есімнің шырайларын атаңыз. Бүлдіршін? Күшейтпелі салыстырма. Дұрыс. Ыбырай Алтынсариннің кел балалар оқылық өлеңіне ән шығарған сазгерді атаңыз. Нартай? Жаумыса. Дұрыс, Жаумыса. Иран жазбаларындағы сақ сөзінің мағынасы. Бүлдіршін? Қыдыретті еркектер. Қарсыластар? Жүрек аты турлар. Дұрыс, енді қабылдасақ болады. Бір нүктеден бірдей қашықтықта жатқан нүктелер жиынтығы. Бүлдіршін? Шеңбер. Дұрыс. Географиялық қабық деген не? Амир? Бүткіл тіршілікке ортақ. Соған... Дұрыс, дұрыс. Иә, жалпы ғаламшарлық табиғат кешені. Екінші кезеңнің соңғы сұрағы. Химиялық элементтердің периодтық жүйесін ұсынған ғалым кім? Бүлдіршін? Менделеев. Менделеев, бәрекелді. Мінекей, құрметті оқушылар, екі кезеңде аяқталды. Екі кезеңді қосқанда сіздер неше ұпай жинадыңыздар? Қазір білейік. Оқушылар, үшінші кезең жорға. Жорға енді экранға қарасаңыздар, 6 үй ашық тұр. Оның ішінде 5 сұрақ бар. Ойланып жауап беруге сіздерге 1 минут уақыт беріледі. Кімнен бастайық деген сұраққа екі кезеңді қосқанда бүлдіршін 16 ұпай жинады, сол себепті ұпай саны көп болғандықтан бірінші болып сіз таңдайсыз. Қай үй ашық? Бірінші үй ашық. Көрейік бірінші үй ашықты. 5 сұрақ. Және де 1 минут уақыт беріледі сізге. Осы шақтың түрлерін атаңыз. Бауыржан Момышұлына Кеңес одағының батыры атағы қай жылы берілді? Сақтарды әлемдегі ең әділ, ең шыншыл халық деп кімдер есептеді? Логарифм ұғымын ғылымға енгізген математик. Жер аумағы бойынша әлемдегі ең үлкен ел. Жауап беріп әрге болдым. Егер дайын болсаңыз, әрине болады. Осы шақтың түрлерін атаңыз. Осы шақтың түрлері дәл осы шақ және ауыспа осы шақ. Бауыржан Момышұлына Кеңес одағының батыры атағы қай жылы берілді? 1993 жыл.
Сақтарды әлемдегі ең әділ, шыншыл халық деп есептеген гректер. Логарифм ұғымын ғылымға енгізген математик жауап жоқ. Жер аумағы бойынша әлемдегі ең үлкен ел Ресей. Бір минут уақыт, 5 сұрақ, 4-еуіне дұрыс жауап бердіңіз. Тамаша. Сіздің қоржында 3-ші кезеңде 8 ұпай. Бұлай айтуымның себебі, құрметті оқушылар, 3-ші кезеңде 1 дұрыс жауапқа 2 ұпай жазылады. Ал жалғастырайық. Келесі болып бізді ұяшық таңдайды. 2 кезеңді қосқанда 10 ұпай жинады. Аяулым, қай ұяшық? 4-ші. Көрейік 4-ші ұяшықты. Жаңадан пайда болған ұғымдарды білдіретін сөздер. Әйгілі Қозы көрпеш Баян сұлу жырының ең көркем нұсқасын таратқан эпик ақын. 14-ші ғасырда исламның таралуына қатты көңіл бөлген хандар. Диагональдары тең төрт бұрыш қалай аталады. Ұлттардан құлайтын жауын шашындар. Сізге де бір минут уақыт. Жауап береді. Дайын болсаңыз, болады жауап беруге. Бірінші, жаңадан пайда болған ұғымдарды білдіретін сөздер, ол басқа тілден енген сөздер, яғни жаңа сөздер. Екінші, әйгілі Қозы көрпеш Баян сұлу жырының ең көркем нұсқасын таратқан эпик ақын Шәкәрім Құдайбердіұлы. 14-ші ғасырда исламның таралуына қатты көңіл бөлген хандар, ол Алтын Орда хандары. Диагоналдары тең төрт бұрыш, қалай аталады? Параллелепипед. 5-ші сұраққа жауап жоқ. Хандар кімдер олар? Қай хандар? Есімдерін атай аласың ба? Мысалға Алтын Орда. Бұл сұрақта хандарды атау керек. Қарахан мемлекетінің ханы. Кім? Мұса. Мұса? Бір минут уақыт, 5 сұрақ, біреуіне дұрыс жауап бердіңіз. Әйгілі Қозы көрпеш Баян сұлу жырының ең көркем нұсқасын таратқан эпик ақын, шөже ақын. 14-ші ғасырда исламның таралуына қатты көңіл бөлген хандар, Өзбек хан, Тоғлық темір. Диагональдары тең төрт бұрыш қалай аталады? Квадрат. Бұлттардан құлайтын жауын шашындар, қар, жаңбыр, бұршақ. Екі кезеңді қосқанда 9 ұпай жинады Амир. 3-ші. 3-ші ашық ашылса. Бой бермеді тіркесінің мәні. Ахан сері Аманай мен Заманай романдарының авторы. Ғұндардың негізгі баспанасы, тік бұрышты шұбұрыштың екі қабырғасы бойынша, оның үшінші қабырғасын қандай теорема арқылы есептеуге болады? Сұйықтарды өлшеу бірлігі. Дайын. Жақсы. Бірінші, бой бермеді тіркесінің мәні, ол мені тыңдамады, немесе менің айтқан тілімді алмады деген мағынаны білдіреді. Екіншісі, Ахан сері мен Аманай мен Заманай романдарының авторы, ол бізде Бейімбет Майын. Үшіншісі, ұғындардың негізгі баспанасы киіз үй. Төртінші, тік төртбұрышты үшбұрыштың екі қабырғасы бойынша оның үшінші қабырғасын қандай теорема арқылы есептеуге болады? Ол Пифагор теоремасы арқылы. Ал бесіншісі, бізде сұйықтықтарды литрлер арқылы өлшейді. 5 сұрақ, 4-еуіне дұрыс жауап бердіңіз. Тамаша. Ахан сері Аманай мен Заманай романдарының авторы Сәкен Жүнісов. Есте болсын. 3 ұяшық қалды, 2, 5 және 6. Кезек Нартай, өзіңізде қай ұяшық? 5-ші ұяшық. Көрейік. Бесінші ұяшықта 5 сұрақ. Табыс септік тұлғасындағы толықтауыш, тәуелсіз Қазақстанның ең алғашқы халық қаһарманы атағын алған кім? Орта ғасырлардағы эпостық жыр, айырмашылығы таңбаларында ғана болатын сандар, Қазақстанның басты қалдық көлдерін ата.
Уақыт? Бірінші сұрақ жауап жоқ. Тәуелсіз Қазақстанның ең алғаш халық қаһарманын атаған алған Қасым Қайсен орта ғасырлардағы епістік жырлар Ерқосай, Ертөсік. Төртінші айырмашылығы таңбаларында ғана болатын сандар оң және теріс сандар. Қазақстанның басты халық көлдерін ата Арал, жоқ, Каспий. Бір минут уақыт, бес сұрақ. Төртеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Табыс септік тұлғасындағы толықтауыш бұл тура толықтауыш. Қалған сұрақтарыңа дұрыс жауап бердің. Арал дегеннен кейін жоқ Каспий дедіңіз ғой. Дұрыс Каспий жатады, сол үшін қабылдық, бірақ аралда бар ішінде. Есте болсын, е? Кезек ақерке өзіңізде қай ұяшық? Алтыншы. Алтыншы ұяшықты көрейік. Бір буында неше дауысты болады? Мұхтар Әуезов қай жылдары өмір сүрді? Қожа Ахмет Яссауи кесенесіндегі ең негізгі бөлме? 100 килограммға тең салмақ өлшемі? Химиялық элементтердің периодтық жүйесін ұсынған ғалым кім? Уақыт аяқталды. Бір бұнда неше дауысты болады? Бір. Мұхтар Әуезов қажылдары өмір сүрді. Жауап жоқ. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі ең негізгі бөлме. Қазанында орналасқан. 100 килограммға тең салмақ өлшемі процентнер. Химиялық элементтердің периодтық жүйесін ұсынған ғалым кім? Менделеев. Сонымен ақерке бес сұрақтың үшеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Мұхтар Әуезов қай жылдар өмір сүрді? 1897-1961 жылдар. Қожа Ахмет Яссауи кесенесіндегі ең негізгі бөлме – кітапхана. Екінші ұяшық қалды. Меруерт, бұл сізге бұйырады. Көрейік қандай сұрақтар бар екен. Аузымен құсты істеген тіркесінің мәні. Жүсіпбек Аймауытов Шерняз атты драмасын кімге арнаған еді? Қаңлы билеушісінің титулы. Тік төрт бұрыштың ауданы оның сыбайлас қабырғаларының несіне тең? Химиялық таңбаның алдына қойылатын цифр. Уақыт аяқталды. Қыз деген тіркесінің мәні мықты деген сөз. Екіншісіне жауап жоқ. Қаңлы билеушісінің титулы хан. Төртіншісіне жауап жоқ. Химиялық таңбаның алдына қойылатын цифр коэффициент. Бір минут уақыт, бес сұрақ, екеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Аузымен құсты істеген тіркесінің мәні жүйрік, ұшқыр, шешен деген мағынада. Жүсіпбек Аймауытов Шерняз атты драмасын кімге арнаған еді? Сұлтан Махмұт Торайғыровқа. Тік
4 бұрыштың ауданы, оның сывайлас қабырғаларының несіне тен, көбейтін тісіне тен екен. Құрметті оқушылар, үшінші кезеңді де аяқтадық. Енді алда шешуші кезең қалды. Ол әрине қазақ қазынасы. Қазақ қазынасының ережесі екінші кезеңге ұқсас, себебі тетікті басып барып жауап береміз. Бұл жерде енді ырым, тиімдар, шешендік сөздер тағы да басқа осыған ұқсас сұрақтар қойылады сіздерге. Дайын болсаңыздар, бастайық. Адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар. Аяулым? Абай Құнанбаев. Абай Құнанбаев, иә, 18-ші қара сөзінен алынған екен. Дұрыс, қабылдаймыз. Биыл Абай Құнанбайұлына неше жыл екен білесіз? 175 жыл. Бәрекелді, тамаша. Ит өлген жер деп қандай қашықты айтамыз? Білдірсін? Алыс. Шалғай деген мағына. Алыс, дұрыс. Балам дейтін жұрт болмаса, жұртым дейтін бала қайдан шықсын деген кімнің сөзі? Аяулым? Майқа би. Қарсыластар? Білдірсін? Төле би. Ахмет Байтұрсынұлы айтқан екен. Мақалды жалғастырайық. Ұсталы ел озар. Ұстасыз ел озар. Тетікті басып қалып жауап береміз. Амир? Ұстасыз, ел тозар. Ұстасыз, ел тозар, бәрекелді қабылдаймыз. Тырнақ тістеме деп неге тыйым салады? Иә, ақерке? Бір жағына келген ақ түрден болмайды. Және де ол жаман деген мағынада айтылады. Не үшін жаман деген? Себебі тырнақ үрке кетіп қалу мүмкін, мысалға болмайды деген сөз. Иә, ең алып тұрғыдан басқа бұл ырым тыйымға да қатысты, иә? Иә. Не үшін сонда? Қарсыластар, бүлдіршін? Жалғыз қаласың деген мағынада. Жоқ, жоқ. Тырнақ тістеме деп тыйым салады. Ырыс несібе кетеді деп ырымдаған қазекең. Жалғастырайық. Сүйек жаңғырту салтын қазақ. Я білдіршін? Яғни оны жет атаға толғаннан кейін барып, туыстар арасында үйлендіру арқылы сүйек жаңғыртатын болған. Қарсыластар. Сүйек жаңғырту салтын қазақ не үшін жасаған? Я, айолым? Қазақ халқы сүйек жаңғыртуды, мысалға, үйленуге байланысты жасаған. Қандай үйленуге, неге байланысты, емін еркін өз сөздеріңізмен қысылмай айтыңыздаршы? Мысалға, мүмкін оны құда-құдағилар бір-бірмен жасаған. Құда-құдағилар? Иә. Яғни туыстар. Құда-құдағилар болған түсінікті ғой, бірақ енді мәнін айтыңызшы соны. Мысалға, жаңадан ары қарай қарым-қатынасты жалғастыру деген секілді. Қарым-қатынасты одан әрі... Нығайту. Нығайту? Иә. Кімдер қай кезде? Бұрындары құда-құдағи болған жақтар қайтадан қыз алысып, қыз берісіп, құдалықты одан әрі жалғастырса, оны сүйек жаңғырту дейді. Бұл салт қыз бен жігіттің келісімімен қазірде жалғасып жүр, құрметті оқушылар. Тілашар салты қалай жасалады? Нартай? Мысалы, үйде бала алғаш мектепке барған кезде туыс туғанда көршілер шақырып, сол бала білгір не болсын өскенде сондай мақсатпен. Дұрыс, қабылдасақ болады. Мектеп табалдырғанда. Дұрыс айтасыз. Таулардан өзен ағар сарқыраған, айнадай сәуле беріп жарқыраған. Жел соқса, ыстық соқса бір қалыпта, аралап тау мен тасты арқыраған. Я, Нартай? Өзен өлеңі, өзен атты өлең, Ыбырай Алтынсарин. Дұрыс, қабылдаймыз. Өзен атты өлең, авторы Ыбырай Алтынсарин. Қамшы тастау нені білдіреді? Ақерке? Алыстан келген адам қамшысын тастаған, алыс жолдан келдім деген сияқты мағынада айтылады. Қарсыластар? Нартай? Мысалы, бір туыс-туысқандар бір жерде бір
дауды мәселен шеше алмай жатса, бір шешкендей болып, болған жағдай болса, арасында біреу соған келіспесе, тамшы тастайды. Сол мәселен қайтан қарастырады. Өкінішке орай Нартай енді жауапты қабылдамаймыз. Сөз бастауды, сөз сұрауды айтады екен. Ол жерде үйткені даулы деген мәселе жоқ қой. Иә, кез келген ортада сөз бастау дейді. Кеусен деген не? Кеусен деген не? Кеусен деп, егіншілердің өнімінен ауылдастарына, ағайындарына берілетін үлесті айтады. Тіл адам жанының тілмашы авторын атаңыз. Ай, олым. Ахмет Байтұрсын. Қарсыластар. Ақерке. Мағжан Жұмабаев. Дұрыс айтасыз, Мағжан Жұмабаев. Жеті жат, жерің мына төңкерілген, жеті қат аспан менен көмкерілген, адамзат оның бәрін ерте білген ертегіде табысқан ертеңімен, ғаламаттар туылған ертегіден деген өлең жолдарының атауы және авторын атаңыз. Яй, олым? Мұқағали Мақатаев. Мұқағали Мақатаев, фантазия төлеңе қабылдаймыз бәрекелді. Мақалды жалғастыру. Аурудың жақсысы жоқ. Бүлдіршін? Аурудың жақсысы жоқ, адамның жаманы жоқ. Қарсыластар? Қайталап жібересіз. Аурудың жақсысы жоқ. Ақерке? Адамның жақсысы бар. Аурудың жақсысы жоқ, дәрінің тәттісі жоқ деген екен. Шаш теңге деген не? Нартай? Қыздардың бұрымына тағатын әшекей. Иә, дұрыс. Жібек бау ғой, яғни күміс сөлке бай дейді. Үй жығу деп нені айтамыз? Бүлдіршін? Үй жығу дегеніміз, бір ауыл көшетін кезде киіз үйдің жабдықтарын жинау, үйді жинау дегені. Дұрыс, қабылдаймыз. Үме деген қандай салт? Үме. Қандай салт? Бүлдіршін? Ол бір ауыр жұмысты жасайтын кезде ауыл адамдарын шақырып бірге-біргіп жасауымыз бе? Яғни, я, жиналып атқаруды үме дейді, қабылдаймыз. Қыз көру салты қалай жасалады? Бүлдіршін? Қыз көру салты, егер де бір ауылда жақсы қыз бар екенін естейтін болса, сол жігіттің ата-анасы достарымен барып, сол қызды көріп, екі жақ келісетін болса, екеуінің жаңағы үйленуін айтамыз. Дұрыс, дұрыс, тамаша. Тізен неге құшақтамайды? Яй, олым? Жалғыз қаласын деген секілді мағына. Жалғыз қаласын деген, я, арымдаған, дұрыс. Құт үземінен басқа құшақтар қалмады деп, е? Олай болса, құрметті оқушылар, төрт кезеңді де артқа тастадық. Орта ғұпай сандары және де зерде интеллектуалды ток-шоуының келесі кезеңіне өткен үш оқушы кімдер? Қазір білеміз. Бүгінгі сайыстың жеңімпазы 28 ұпай жинады, барлық кезеңді қосқанда бүлдіршін құтты болсын. Және де бізде 19 ұпай Нартай, 18 ұпай Амир, құтты болсын. Ал енді Меруер, Тағирке, Аяулым, сіздерге біріншіден алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Бұны мен әлі... Өмірдің қызығы аяқталған жоқ, алдыда тек қана зерде сынақ емес, әлі ұлттық бірыңғай тестілеу деген сынақта келе жатыр. Соған сіздерге үлкен сәттілік тілейміз, жақсы көрсеткіш көрсетіңіздер. Ал сіздер жақсылап тұрып келесі кезеңге дайындалып келеміз, әсіресе қазақ қазынасына. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам, келесі апта жүздескенше амандық болсын. Оқып жүрейік, зердемізге тоқып жүрейік. Сау болыңыздар.